Әр мамандықтың өзіне тән дәстүрі, ұстанымы бар. Мысалы, хирургтер шұғыл болмаса, дүйсенбі күні жоспарлы ота жасамайды. Ал әртістер қойылым сценарийін түсіріп алса, оның үстіне отыруды арымға айналдырған. Зейнеткерлікке де ерекше шығарып салатындар бар. Солардың бірі өрт сөндірушілер. Ауа райы қандай болса да, оған су шашылады. Ықылас Мамырбеков 20 жылдан астам өрт сөндіру саласында қызмет атқарды. Енді зейнет жасына жетті. Бүгін ол қызметтік киімді соңғы рет киіп жатыр. Ұжыммен қоштасу мен үшін оңай емес. Талай қиын сәттерде адамдарды бірге құтқардық. Бір-бірімізге қол ұшын бердік. Бұл жұмыс бірінші кезекте ұстамдылықты, шыныққандықты талап етеді дейді ол. Әрине, енді 20 жылдай осы жігіттермен осы қабырғада жұмыс істеп қалдық енді. Сағынатын шығармыз деп ойлаймыз енді. Төтенше жағдай шығулардың кезінде түрлі-түрлі жағдайлар болады. Өте ауыр жағдайлар болады. Мен мына өрттен шыға алмайған кісілерді айтып отырғаным, соны көреміз, соларды алып шығамыз. Мұндай жағдайлар да болды. Әріптестеріме сәттілік деймін, жаңағы шығулары аз болсын деймін. Еліміз тыныш болсын енді. Ықылас Мамырбеков әріптестерімен бірге тілсіз жауды ауыздықтауға, тұрғындарды оттан аман алып шығуға қанша рет аттанғанымызды есептеу мүмкін емес. Ең бастысы, өрт шыққан жерге уақытылы жетіп, құтқару жұмыстарын жедел жүргізу біздің міндетіміз дейді. Оның өзінің білікті маманы сыйлы әріптес болғанын айтады жұмыстастары. Екеуміз молодой болып бірге келдік осы жасқа, бірге істеп жатырық, 20 жылдай болып қалды. Ол кішкене жасы үлкенде болғасын, жаңа зейнетке шығып жатыр. Өте азамат жігіт, бірталай адамды құтқарды. Өте осы жұмысқа, осы біздің халыққа көп қызмет көрсетті деп ойлаймын. Мынандай жұмысқа тектен-тек көшеден келе бермейді. Жаңағыдай таңдаудан неден өтеді. Өте батыл сондай адамдар керек. Ықылас өте өкінішті енді осылай кетіп бара жатқанына. Құттықтаулар мен алғыстан басқа бұл саланың өзіндік дәстүрі де бар. Зейнет жасына жеткен өрт сөндіруші толық жабдықпен атқылаған судың астынан өтуге тиіс. Бұл жолда солай болды. Құрметті демалысқа шыққан Ықылас Мамырбековтың орнын жас мамандар толықтырды. Қызмет барысында ол батыл, өжет жас буынның қалыптасуына да өзіндік үлесін қосты. Ақболат Мұстажабұлы, Ербол Меңдіғалиев, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.